Түркістандағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы университет түркі әлеміне ортақ оқу ордасы болуы тиіс. Бұл туралы бүгін түркі тілдес мемлекеттер ынтымақтастығы кеңесінің 5-ші саммитінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мәлімдеді. Президент сонымен қатар көлік құрылымы мен ядролық энергетиканы дамытудың маңыздылығын атап өтті. Түбі бір туыс мемлекеттер басшыларының басын қосқан келелі кеңес тек мәдени қатынастарды жандандыруға ғана емес, экономикалық алыс-беріс үлесін арттыруға ықпал алдасып, өзге елдерді бейбітшілік пен тұрақтылыққа үндейді. Біз Сирия, Ливия, Иракта бейбітшілік пен тұрақтылық орнағанын қалаймыз. Палестина мен Израиль арасындағы шиеленістің бейбіт шешілгенін қалаймыз. Ауғанстандағы да бейбіт жолын қалпына келтіруді құптаймыз. Біз бір өмірде тұрған елдеріміз. Террористік, экстремистік және сепаратистік әрекеттерді болдырмау үшін бірлескен іс-шаралар қажет.